Ұмыт болған, ұмыт қалған жоқ ешкім, ешбір адам ұмытпайтын мәңгесім, ұрпақ үшін тозбайтұғын бітпейтін ардагерлер естелігі соғыстың. Соғыс атты суық сөздің аты өшіп, бейбіт өмір кешіп отырғанымызға 75 жыл толады. Ел басына күн туып, етігімен қан кешкен сол бір сұрапыл жылдарда мыңдаған қазақстандық майданда кеудесін от пен оққа төсеп, отанымыздың бостандығы мен тәуелсіздігін қорғады. Қаншама боздақ азаттық үшін жандарын пида етті. Өмір мен өлім белдескен алапат айқаста халқымыздың отанға қажымас қайраты мен жарасты ынтымағының арқасында ұлы жеңіс келді. Осыдан тура 75 жыл бұрын адамзат тарихындағы ең сұрапыл, жойқын соғыс, ұлы отан соғысы аяқталды. Екінші дүниежүзілік соғыс біз үшін ұлы отан соғысына 6 материктің, сол кездегі әлемнің дербес 60-тан астам елі қатысқан болатын. Айбынды білек, жеңістеріне сенімді ыстық жүректерімен, қайрат күштерімен кешегі жігіттер, бүгінгі өнегелі аталарымыздың арқасында 1945 жылдың 9 мамыр күні ұлы мейрам, яғни жаудың жеңіліп, соғысты жеңіспен аяқтаған күн. Майданда жауға атылған әр оқтың 9-ы Қазақстанда жасалды. Белі бүгілген қария, жас ана, қартаң әйел, буыны бекімеген бала, азаматтардың бәрі де тылда өлшеусіз еңбек етіп, мал бағып шөп шапты, жер жыртып егін салды, көмір қазды, мұнай өндірді, қару-жарақ жасады, азық-түлік шығарды. Халқымыз майдан қамын ойлап, жеңісті жақындату үшін аянбады. Осы соғыс ардагерлерінің балалары, ұрпағын жалғастырушы немере шөберелері қазіргі таңда Қостанай облысы бойынша әр кітапханаларда еңбек етуде. Осы кітапханашыларымыз ұлы жеңіс күні қарсаңында ата-бабаларымыз жайлы мағлұмат жинап, сұхбат жүргізіп, келешек ұрпаққа тағылым тәрбиесі мол бейне түсірілім жасады. Қазіргі ақпарат заманы өткен күннен көп белгі беретін ұлы отан соғысы туралы мазмұнды бейнероликтер және мерзімді басылым беттеріндегі ақпараттар бүгінгі қоғамды отансүйгіштікке, ұлы жеңістің қадірін түсінуге, майдан жүгін арқалаған ардақты ата-баба рухына тағзым етіп, оларды құрметтеуге шақырары сөзсіз. Құрметті оқырмандар, көрермендер, аталған бейне түсірілімді сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Ер қадірін біледі, жасын арман қара аспанды түреді. Жырлап жатыр бүкіл әлем жеңісті, жеңіс, жеңіс, тіршіліктің жүрегі.
Рахметұлы Анас 1910 жылы Қостанай облысы Аманкелді ауданы Қабырға ауылында дүниеге келген. Соғысқа дейін Туған ауылында мұғалім болып жұмыс жасады. 1942 жылы Аманкелді ауданының комиссарының шақыруымен әскер қатарына алынған. Соғыста 8-ші дивизия 13-ші атқыштар болды. 2-ші батальон 5-ші ротада атқыш болды. Алғаш наградалары көп. Оның бірі 2-ші дәрежелі Отан соғысының ордені 1941-45 жылдары Отан соғысында Германияны жеңген үшін және 4-ші мерекелік медальдары бар. Менің анам да Байділдақызы Бибағайша тыл ардагері болатын. Әкемен бірге бас қосып, 6 бала тәрбиелеп өсірді. 1981 жылы әкем қайтыс болып, анам балалардың бәрін өзі жетілдірді. Қазіргі заман ұрпаққа дүниені дүр сілкіндірген Ұлы Отан соғысы мәңгілік есте сақтауға және де ел бейбітшілігі үшін жанын берген ата-бабаларымыздың оған мәңгілікке ұмытпауға ант етеміз. График, который вы видите, 9 мая 2020 года исполняется 75 лет. 9 мая 1945 год, Чехия. Второй справа в первом ряду мой отец. На обороте кратко: старшему сержанту Косячуку Ивану Андреевичу в памяти Великой Отечественной войны Советского Союза и подписи командира дивизии и политрука, заверенной печатью. Мой отец ушел на войну со школьной скамьи 22 июня 1941 года по окончании 10 классов. Военная служба для него закончилась в 1957 году, когда он вместе с моей мамой и моей старшей сестрой приехали по комсомольской путевке на Целину в Костанайскую область. Посвящается моему деду Седову Степану Федоровичу, рядовому, военному шоферу, участнику 2 войн. Хочу рассказать о боевом пути моего деда, чтобы мои дети, внуки и правнуки знали и гордились своим прадедом. И никогда не забывали, кому они обязаны жизнью под мирным небом. Мой дед родился в 1912 году. В 1940 году участвовал в финской войне на Корейском перешейке в составе инженерного батальона. 23 июня 1941 года был мобилизован на фронт вместе с машиной-полуторкой. Зачислен в 536-й батальон в составе главного командования по обеспечению боеприпасами Юго-Западного фронта. Участвовал в боях за Москву. На Волховском фронте по дороге жизни возил продукты и боеприпасы для осажденного Ленинграда. Принимал участие в Сталинградской битве, в боях по окружению армии фельдмаршала Паулюса на Курской дуге. Освобождал города Ельня, Смоленск, Орш, Минск, Каунас, Восточную Пруссию, Кёнигсберг. Был награжден медалями за оборону Сталинграда, за боевые заслуги, за взятие Кёнигсберга, а также почетными грамотами и благодарственными письмами от командования. Я горжусь своим дедом, рядовым Великой Победы. Без его ратного труда, немыслимой выносливости и мастерства на фронтовых дорогах, где без знания техники, умения владеть ею, без смелости и отваги нельзя было победить. Спасибо тебе, дед, за победу. Спасибо за мир, за счастье жить под голубым небом. Я хочу рассказать о своем деде. Он тоже воевал, прошел через всю войну. Саков Григорий Иванович, 1911 года рождения. Казак. Был призван Маритурекским военкоматом Марийской ССР в 1942 году. Воевал в 13-м конно-артиллерийском полку. Дважды тяжело был ранен. Имел право носить нагрудный знак Гвардии СССР. Награжден орденами и медалями, в том числе за взятие Будапешта и победы над Германией. Умер в 1948 году. Мой дед Черепухин Яков Иванович, 1911 года рождения, был призван на второй день войны Сварнинского района Челябинской области. Был техник-интендант, участвовал в боях под Сталинградом. Умер от ран в августе 1943 года
в госпитале город Златоуст. Осталась жена с 3 детьми, старшему 6 лет, младшей 6 месяцев. Наш папа, Прокопчук Афанасий Иванович, 27-го года рождения, 17-летним юношей ушел на фронт. Был пулеметчиком 139-го стрелкового полка 1-го Украинского фронта. За 3 месяца до победы получил в бою тяжелое ранение в грудную клетку. Победу встретил в госпитале. Награжден орденом Великой Отечественной войны 2-й степени. Памяти и гордость о нем живет в наших сердцах. Дядя Бухарев Дмитрий Андреевич, 1924 года рождения. Ушел на войну добровольцем 17 лет в Семипалатинской области, Маканчинский район, Казахской ССР. Воевал в 70-й гвардейской стрелковой дивизии, участвовал в боях на Курской дуге. Убит в 1943 году и был захоронен в деревне Теплая, Курская область. Мой отец, Блюденов Григорий Прокопьевич, 1924 года рождения, родился в село Прошкино Шумихинского района Курганской области. С бронетанковым ружьем воевал с 1942 по 1945 годы в составе 77-й Московской Черниговской гвардейской стрелковой дивизии, 218-й гвардейский полк, рота ПТР и дошел до Берлина в звании старший сержант. Участвовал в боях на Орловско-Курской дуге и освобождении многих польских и немецких городов. Награжден орденом Красной Звезды, орденом Отечественной войны 2-й степени, а также награжден медалями за освобождение Варшавы, за взятие Берлина и другими. Имеет 10 благодарностей от Верховного Главнокомандующего. Умер 5 июня 1995 года. Мы гордимся подвигами отца и помним о нем. Біздің Ұзынкөл жерлестеріміз Воропаев Сергей Николаевич. Воропаев Сергей Николаевич 1921 жылы 20 қыркүйекте Қостанай облысы Пресноритуть ауылында дүниеге келген. Сол жерде ол 4 сыныпты бітіріп, 5-тен 9-ға дейін Пресногорьков орта мектебінде оқыды. 1938 жылдан Пресногорьков аудандық комсомол комитетінде ұйымдастыру бөлімінің меңгерушісі болып жұмыс істеген. 1940 жылы аудандық комиссиядан Кеңес армиясы қатарына қызметке шақырылды. Сергей Воропаев Минскіде қызмет етті. Соңғы хатта туған туыстары 1941 жылдың маусым айында алған болатын. Сергей Воропаевтың тұтқындау күні белгілі емес, бірақ 1944 жылдың 20 сәуірінде өзінің күнделігінде ол былай деп жазған болатын. Германия лагерінде мен сияқты бүгін әскери тұтқындардың отырғанына 2 жыл болды. Қостанай облыстық тарихи өлкетану мұражайында 1941 жылдың маусым айынан бастап Кеңес одағының аумағындағы бір жіберу лагерінде болу мүмкін деп санайды. Сергей Воропаев 79 парақшадан тұратын күнделік дәптеріне 1 жыл бойы қарапайым қарындашпен жазған болатын. Лагерде Сергейді не күтіп тұрғанын түсіне отырып, ол бірінші бетіне Қостанай облысындағы ата-анасының мекен жайын және Сталинград облысындағы досының мекен жайын жазған болатын. 1941 жылы Ламспорт лагері 2 бөлімшеге бөлінді. Руссен лагер көрсеткіші бар қақпадағы Ламспорттың өлім лагерінде кіреберісте Қызыл армия болған кезде Герман армиясының майданына кеткен шығын үшін жазасына Ламспорт лагеріндегі барлық тұтқындалған кеңес әскери тұтқындары аштық өлім жазасына кесілді. Лагер тұтқындарына тамақ беру тоқтатты. Ол Қызыл армия келгенге дейін аштық көрді. Кеңес жауынгерлері тек 500-ге жуық адам тірі қалды. Бірақ олардың көпшілігі көп ұзамай қатты сырқау мен аурулардан салдарынан қайтыс болды.
Олардың арасында өлмес күнделігінің авторы Сергей Воропаев та болды. Ол 1945 жылы 23 наурызда нөмірі 5481 госпиталінде қайтыс болды және сол жерде Ламсфортте жерленген болатын. Келесі біздің жерлесіміз Беда Леонид Игнатьевич. 1920 жылы 16 тамызда Қостанай облысы Ұзынкөл ауданы Новопокровка ауылында дүниеге келген. Ұлты Украин. 1936 жылы мектептің 7-ші сыныбын бітіріп, 1940 жылы Орал қаласындағы Орал мұғалімдер институтын және аэроклубын бітірген. Әскерде 1940 жылдың тамыз айынан бастап 1942 жылы Чкалов әскери авиациялық ұшқыштар мектебін бітірді. Ұлы Отан соғысына қатысушысы. 1942 жылдың тамыз айында 1943 жылдың қаңтар айында 505-ші әуе атқыштар қызметі комитетінің көмекшісі, 1943 жылдың наурыз айынан бастап 75-ші гвардиялық штурмалық авиациялық полкінде ұшқыш, аға ұшқыш, штурман және авиаэскадрилья командирі. Наградалар тізімі. Жусупов Яков Михайлович 1923 жылы 9 қыркүйекте Королевка ауылында дүниеге келген. 1942 жылы Мендіқара РВК әскер қатарына шақырылды. 1943 жылы Курск түбіндегі шайқаста қолынан жараланды. Госпитальда емделгеннен кейін Калинин қаласы 1945 жылға дейін қызмет жасаған. Соғыстан кейін Интернационал колхозында жұмыс істеді. 60 жылдары Свердлов облысынан кетіп, кейін отанына оралды. Чапаевский совхозында жұмыс істеді. Қазіргі уақытта Ұзынкөл ауданында тұрады. Кирпиченко Иван Платонович. Иван Кирпиченко 1925 жылы 15 қыркүйекте Воскресеновка ауылында дүниеге келген. Мектептің 7 сыныбын бітіріп, 1943 жылы Кирпиченко Қызыл әскер қатарына шақырылды. Сол жылдан бастап Ұлы Отан соғысының майдангері. 1944 жылдың қаңтарына кіші сержант Иван Кирпиченко 2-ші Украин майданының 2-ші танк армиясының 16-ші танк корпусының 164-ші танк бригадасының автоматшылар бөлімін басқарды. Украин КСР Винницка мен және Черкасск облысының басталуы кезінде ерекше көзге түскен болатын. Амреш Дарменов. Амреш Дарменов 1922 жылы 10 мамыр Жалтырша ауылы Ақмола облысы, Ресей империясы. Қазақстан атқышы, барлаушы, 139-ші Рославль Қызылту ордені Суворов дивизиясының 609-ші атқыштар полкінде жаяу барлау взводының барлау бөлімшесінің командирі, сержант Данқ орденінің толық кавалері. 2002 жылы 12 желтоқсанда Жалтырша ауылы Жамбыл ауданы солтүстік Қазақстан облысында Амреш Дарменов қайтыс болды. Паршута Николай Петрович. Қостанай облысы Престогорков ауданы 1 май колхозында шақырылған болатын. 1944 жылы ерлік жасаған. 3-ші дәрежелі Дан ордені наградасын ұсынылған. Певень Алексей Ильич. Соғысқа дейін Алексей Ильич Певень 1919 жылы 18 ақпанда Бугреновка ауылында жұмысшы отбасында дүниеге келген. Ұлты орыс, орта мектептің 7-ші сыныбын бітірген. Әскери қызметке шақырылғанға дейін колхоз бөлімшесінің 1-ші басқарушысы болып жұмыс істеген.
Алексей Ильич кеңес әскери қызметшісі, Қызыл армия мен Совет армиясының жұмысшы шаруашылығында 1939 жылдың қазанынан 1946 жылдың шілдесіне дейін қызмет етті. Ұлы Отан соғысының қатысушысы, дан орденінің толық кавалері, әскери атағы старшина. Ұлы Отан соғысының ең ірі шайқас кезеңдері. Печеборщ Федос Иванович. Родился он 29 июля 1911 года в селе Кайшановка Екатеринопольского района Черкасской области. Трудовую деятельность начал строителем в селе Кайшановка. В 1941 году был призван в ряды Красной армии. Зачислен в инженерно-техническую часть. Строил мосты, дороги от Варшиловграда до Сталинграда. Участвовал в боях в составе 372-го стрелкового полка. В 1944 году был ранен. Демобилизован в 1945 году. Также он был награжден орденом Отечественной войны второй степени, медалью за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-45 годов, а также был награжден юбилейными медалями. Умер он в 1994 году в городе Пятигорске Ставропольского края. Мой отец Абитай-улы Бахыткерей Конспайтегі, участник Великой Отечественной войны, пограничник, войска Первого Дальневосточного фронта под командованием маршала Советского Союза Мерецкого. При общении с папой меня восхищал его тонкий юмор, позитивный настрой, его жизнелюбие. В одной из бесед он сказал мне, что для меня война до окончания службы в армии. О моем отце можно прочитать в книге «Қалдырған зе мәңгілік» «Оставить след на земле», рассказывающий о ветеранах Великой Отечественной войны и тружениках тыла. Мой близкий родственник Сыздыков Сардар. Годы службы с 1941 по 1945. Участник боев на Юго-Западном, Третьем Украинском, Сталинградских фронтах в составе 46-й артиллерии звания ефрейтор, дешифровщик батарей. После демобилизации работал в аппарате обкома партии. На страницах книги «Олар жеңіспен оралды». Они вернулись с победой. Книга 2 «Костанай» можно прочитать об участнике войны Сардаре Сыздыкове. Поэт Борис Слуцкий достоверно события на войне, стихотворение «Казахи под Можайском». Но врожденное чувство чести удержало казахов на месте. В Подмосковье, в Большую Пургу не сдавали рубеж врагу. Мына суретте әкеміз Смағұлов Кенжеғали Смағұлұлы 1923 жылы 21 қарашада Қостанай облысы Амангелді ауданы Чкалов деген жерде туған. 1942 жылдың тамыз айында әскер қатарына шақырылып 213 атқыштар болып ұрыстарға қатысқан. Одан кейін Калининград майданындағы ұрыстарда сол қолынан жараланып бірінші топтағы мүгедек болып еңбек етті. Ұлы Отан соғысы жылдары көрсеткен ерлігі үшін, жауынгерлік ерлігі үшін, Германияны жеңгені үшін және соғыстан кейінгі мерекелік медальдармен марапатталған. 2004 жылы қайтыс болды. Менің атам Құлпейісов Жақыпбек. 1894 жылы күз айларының бірінде Сарыторғай кеңшары Ақшана қыстауында дүниеге келген. Азамат болып ат жалын тартып мінгеннен бастап малшы болып қара жұмысқа араласқан. Ұлы Отан соғысы жылдарында броньмен елде қалып, отан қорғаушы майдангерлерге азық-түлік, киім-кешек жеткізуге өз үлесін қосқан. Еңбегі бағаланып, 1948 жылы ең жоғары награда Ленин орденімен марапатталған. 1958 жылы өмірден озды. Менің атам Қалиев
Фазыл 1924 жылы 15 қазанда Амангелді ауданы Үрпек ауылында дүниеге келген. Әскер қатарына Торғай аудандық әскери комиссариатынан 1942 жылы шақырылады. 1942-45 жылдар аралығында соғыс майданында Берлинге барады. Ұлы Отан соғысында Германияны жеңгені үшін әртүрлі медальдармен марапатталады. 1945-47 жылдары соғыс аяқталған соң бұзылған қалаларды қалпына келтіру жұмыстарына атсалысады. 1947 жылы елге аман-есен оралған соң өмірінің соңына дейін есепші қызметтері болады. Әскери шені аға лейтенант. Менің атам Әміржан Меразбек 1923 жылы Қостанай облысы Амангелді ауданында дүниеге келген. 1941-1945 жылы Ұлы Отан соғысына қатысқан. Атам Воронеж майданы, 1-ші Украин майданы құрамындағы 38-ші армия, 67-ші атқыштар дивизиясы, 615 атқыштар полкісінің барлау ротасы қатарында барлаушы болып соғысқа қатысқан. Атам Воронеж майданындағы кейінгі атауы 1-ші Украин майданы құрамында Крас шабуыл операциясына қатысып, сұрапыл соғысқа Чехияның астанасы Праг қаласында азат етумен аяқтады. Беков Ақан 1924 жылы Қостанай облысы Амангелді ауданы Құмкешу ауылында дүниеге келген. 1943 жылы Торғай әскери комиссариатынан әскерге шақырылып, 893 августта 1945 жылы 2-ші топтағы зейнеткерлікке шыққанша ауылдық Бұл кісі атам Қорғанбеков Жақсыбай 1916 жылы дүниеге келген. 1941 жылы соғысқа аттанып, Чехословакия жерінде болған. Жараланып, бірнеше ай госпиталда жатқан. Кейін елге оралған. Тылда еңбек еткен. Енем Қорғанбекова Дәмеш екеуі шаңырақ көтеріп, 17 бала дүниеге әкелген. Бірнеше жыл бойы колхозда қойма меңгеруші болып жұмыс атқарған. Тыл ардагері, еңбек ардагері және Ұлы Отан соғысының 45 жылдығына арналған медальдары бар. 1992 жылы дүниеден өтті. Сәлеметсіздер ме? Атамыз Әбілқасымов Төлебай 1903 жылы дүниеге келген. Ол кісі Қостанай облысы Амангелді ауданының 1942 жылы соғысқа шақырылып, Челябі облысынан Шұбаркөл қаласында 6 айлық әскери дайындықтан өтіп, Сталинград майданына алынған. 1963 жылы Днепрден Өтінге жалғанып, елге оралған. 1995 жылы 92 Батырбеков Дажан 1913 жылы Қайынды ауылында дүниеге келген. 1942 жылы мамырда әскер қатарына алынған, соғыс ардагері. 1941-1945 жылы Ұлы Отан соғысында Германияда жеңгені үшін 3-ші дәрежелі даңқ орденімен марапатталған. 1992 жылы 11-ші қарашада қайтыс болған. Атам Нұрбаев Нұрахмет 1901 жылы Қояндыағаш поселогінде туған. Ескіше сауатты болғандықтан ерте еңбекке араласып, егін егіп, шөп орған. Сөйтіп жүргенде екінші дүниежүзілік соғыс басталды. Қолына қару ұстап, Аладау деген барлығы отан қорғауға аттанады. Солардың қатарында менің атам да бар. 1942 жылы әскер қатарына шақырылған 265-ші атқыштар дивизия 450 атқыштар полкына құрамында соғысқан. 1944 жылы 9 ақпанда ұрыста қаза тапқан. Новгород облысы Утарош ауданы оңтүстікте 1 километр қашықта жерленген. Қалай дегенде біз өз атамызды мақтан тұтамыз. Оның өмірі жолы біз үшін үлгі өнекі. Өйткені ол сол сұм жылдарда фашизмге қарсы тұрып, жеңісті жақындатуға үлес қосты. Я хочу рассказать вам о своем дедушке. Его зовут Шемерденов Жубанов. Он родился в 1917 году в селе Зуйково, Семизерного района Костанайской области. В 1939 году окончил Костанайское педучилище. В реке Красная
Воевал в составе Первого Украинского фронта. На родном районе работал в системе образования. До войны был директором казахской средней школы имени Шахана Валиханова. С 1947 по 1953 год был учителем в Каяндагаш. С 1953 по 1967 год учителем начальной школы Жангельден. С 1967 года до 1 ноября 1973 года до последней минуты жизни работал директором Сосновской школы. После войны был партработником, секретарем парторганизации колхоза Каяндагаш. Награжден орденом Красной Звезды, медалями за отвагу, за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годах и юбилейными. Уволен в запас в 1945 году. Трудовые услуги, награжден орденом, знак почета, медалью за освоение цивильных земель и многочисленными грамотами. Супругой вырастили и воспитали 7 детей. Умер в 1973 году, похоронен в селе Сосновка. Шаймерденов Жубаныш. Я горжусь своим дедом. Он пример для меня и для моих остальных родственников. В нашей библиотеке создана книга памяти села Черниговка. В годы Великой Отечественной войны из нашего села ушли на фронт более 300 человек. Около 100 из них не вернулись. И среди них оба моих деда. Смолер Дмитрий Андреевич, дедушка по отцу, родился в 1909 году, призван на фронт в 1941. Был награжден медалью за освобождение Ленинграда, участвовал в освобождении Чехословакии, погиб в бою 15 марта 1944 года. Яворский Василий Прокофьевич, дедушка по матери, родился в 1910 году, на фронт призван в 1941. Рядовой медицинского батальона, был ранен, умер в госпитале от ран 2 октября 1942 года. Похоронен в селе Отскочное Липецкой области. Такие скудные данные сохранились в нашей семье о погибших дедушках. У Василия Прокофьевича не было даже ни одной фотографии. Мой дед Исабаев Нурмухамбет, 1898 года рождения, уроженец Семизерного района села Черниговка. Место службы 107-й железнодорожный батальон. Умер от ранения 19 августа 1944 года. Украинская СССР, Житомирская область, город Коростень. Бибулатов Багинджи. Родился 20 мая 1916 года в ауле Назагиске. Получил образование 7 классов. К началу Великой Отечественной войны уже служил в армии. С декабря 1941 года по февраль 1942 года воевал в 151-й стрелковой дивизии. Был ранен. В 1942 году в бою был тяжело ранен. После госпиталя демобилизовался. Был награжден юбилейными медалями в честь победы над Германией. Вернувшись с фронта, он начал работать учителем, потом был лесником. С 1961 года по 1985 года работал в совхозе имени Чехова заведующим складом. Женился, родились 4 детей, 10 внуков, 6 правнуков. Умер в марте 1987 года. Вертаев Рщан родился в 1913 году. В 1941 году призван и отправлен на фронт Житомирским районным военкоматом. Участвовал в войне до полного разгрома фашистов. Демобилизовался в 1945 году. Награжден боевыми и юбилейными медалями. Вертаев Бахтыбай родился в 1923 году в поселке Марзабековка. В армию призван Житомирским районным военкоматом в 1941 году. Воевал в рядах 197-го стрелкового полка 99-й стрелковой дивизии. Победу встретил в Чехословакии. Демобилизован в 1946 году.
награжден орденом Отечественной войны второй степени и юбилейными медалями. Мой дедушка Карабаев Данил Сергеевич, 1908 года рождения, призван в августе 1941 года, город Казань, служил в полковой разведке, победу встретил в Кёнигсберге, имел медаль за отвагу и медаль за боевые заслуги. Щеглов Александр Павлович родился в 1925 году в село Николаевка Варнинского района Челябинской области. Призван Житомирском ОРВК Кустанайской области. Участник боев на Воронежском втором украинском фронте. Род войск артиллерия. Воинское звание младший сержант. Командир отделения. Награжден орденами Отечественной войны первой степени, Красной звезды, Ленина, Дружбы народов, Красного знамени, медалями за взятие Вены, за взятие Будапешта, за победу над Германией в Великой Отечественной войне, многими юбилейными медалями. Заслуженный работник сельского хозяйства. Умер в 1984 году. В армию прибыл с Дагоринского районного военкомата в июне 1941 года. Воевал на Западном фронте 202-м 891 стрелковых полках. Прошел войну до Берлина. Воевал в Японии. Демобилизовался в 1945 году. Имеет награды за победу на Японии, орден Отечественной войны второй степени. После демобилизации вернулся в родное село. С 1963 года жил и трудился в поселке Толстокожи. Умер и похоронен в 1991 году. Свиридов Яков Ефимович родился 28 декабря 1916 года в Ростове-на-Дону. В 1937 году закончил Ростовский техникум. В 1941 году ушел на фронт добровольцем. Участвовал в боях под Киевом, Ростовом, Таганрогом. В 1942 году началась битва за Кавказ. Освобождал Польшу, Чехословакию. Имел награды: медаль за освобождение Будапешта, медаль за отвагу, воинские за отвагу 5 штук, орден Знак почета, орден Трудовой славы 1-2 степени. Мой дед Ковальчук Семен Иванович родился 6 августа 1919 года. На фронт призван в августе 1941 года. Принимал участие в Сталинградской битве. Окончил войну в 1944 году сержантом, комиссован по ранению. Награжден медалью за взятие Сталинграда, орденом славы 3-й степени, юбилейными медалями ко Дню Победы. Мы помним, мы гордимся. Я, Харченко Татьяна Викторовна, хочу рассказать о своем дедушке, ветеране Великой Отечественной войны Потеряйло Алексее Васильевиче. Он родился 30 марта 1906 года, призван в армию в 1941 году. С боями прошагал пол Европы. Демобилизовался в декабре 1945 года. Участвовал в войне с Японией. Награжден орденом Красной звезды, медалями за отвагу, за освобождение Праги, за взятие Будапешта, за победу над Германией, за победу над Японией. Умер в мирное время. Я помню, я горжусь. Мой дедушка, Гуков Николай Захарович, был призван на военную службу в 1944 году. Свой боевой путь он прошел в 5-м Донском кавалерийском корпусе. Мой дед был пулеметчиком. Участвовал в боях за освобождение Румынии, Чехословакии, Венгрии. Во время боевых действий в Болгарии был ранен немецкими противниками. После ранения 3 суток пролежал в горах на сырой земле, без сознания. За время войны
был дважды контужен. После окончания войны еще 2 года продолжал нести службу в рядах советской армии. В 1954 году в числе многих юношей и девушек по комсомольской путевке отправился в казахстанские степи осваивать целину, где и встретил свою супругу Шугаеву Зинаиду, с которой вырастил и воспитал 5 детей. С 1977 года проживал в селе Павловское Карасусского района. Он не любил говорить о войне, ведь война унесла множество жизней, друзей, родных, близких. Просматривая старые фильмы о войне, по его щекам катились слезы. За боевые заслуги был награжден орденом Отечественной войны 2 степени, медалью за победу над Германией в Великой Отечественной войне, медалью маршала Советского Союза Жукова Георгия Константиновича. Имел множество юбилейных медалей. Мой дед Джумин Жалушибай родился в 1922 году в Иргизском районе Актюбинской области. До войны работал в Иргизском районе. В 1941 году был демобилизован и все 1418 дней провел на фронтах Великой Отечественной войны. Был стрелком, минометчиком. Воевал в составе 13-го стрелкового полка 244-й стрелковой дивизии Украинского фронта и 208-го минометного полка 1-го Белорусского фронта. Участник освобождения Украины, Польши, взятия Берлина. Имел награды Орден Отечественной войны 2 степени, медали за отвагу, за боевые заслуги, за победу над Германией и за взятие Берлина. Памяти, посвященной участникам Великой Отечественной войны, землякам-палестинцам, которая называется «Они вернулись с победой», на странице 102 опубликована информация о моем деде. Мы помним своего деда и гордимся. 2 моих родных дяди, 2 брата Харченко, разведчик Михаил Пантелеевич и связист Василий Пантелеевич воевали в Великую Отечественную войну, дошли в боях до Берлина. Очень жаль, но практически нет сведений об их боевом пути. Харченко Михаил Пантелеевич, 1923 года рождения, уроженец села Большое Федоровского района Кустанайской области, гвардии сержант, был награжден орденом Отечественной войны 2 степени и медалями за взятие Берлина и за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. Харченко Василий Пантелеевич, 1926 года рождения, уроженец села Большое, был призван в ряды советской армии из Федоровского райвоенкомата в 1943 году. 15 мая 1945 года 19-летний рядовой Василий Пантелеевич Харченко был награжден медалью за отвагу за то, что 24 апреля в бою на подступах к городу Штестин, невзирая на опасность для жизни, под обстрелом противника, устранив порыв телефонной связи, в течение суток обеспечивал связь командира батальона с ротами. Кроме этой награды, еще награжден орденом Отечественной войны 1 степени. Мой дедушка Шулбаев Михаил Федорович родился в 1898 году. Участвовал в советско-финляндской и Великой Отечественной войне. В
Воевал с 1942 по 1945 год. Воевал на Курской дуге в звании сержанта, командовал орудием в артиллерийском батальоне. В Великой Отечественной войне воевал его сын Алексей Михайлович. В одном бою, после выхода из окружения, на перекличке Михаил Федорович услышал свою фамилию. Оказалось, что в этом бою участвовал и его сын. Награжден Михаил Федорович медалями за отвагу, за оборону Ленинграда, за победу над Германией. После войны продолжал работать в своем родном поселке. Умер Михаил Федорович в 1990 году. Памяти воинов-карасулян посвящается Онищенко Александр Михайлович, герой Советского Союза. Рамазанов Таскали. Громовенко Степан. Искатов Нугман. Нургалиев Камза. Калиниченко Степан. Искатов Айтпай. Нугурбеков Кажмукан. Исмагамбетов Аккужа. Уразбаев Салкен. Тогайбаев Уахит. Турсунов Жанабиль. Карапыш Иван, автор книги «Судьба моя. Дороги». Каратаев Яков. Сидоренко Евдокия. Скороходова Мария. Гнаткова Ираида. Боровкова Раиса. Человеки, о герои-победители, о ветеране тыла Великой Отечественной войны, о ветеране противопожарной службы, нашем земляке Толубаеве Алтае Коншалиновиче. В марте 1944 года джигитаринцам предписано доставить скот для оказания помощи колхозам, освобожденным от немецкой оккупации. И погнал скот в Сталинградскую область вместе с отцом, братом Али и сестрой Кульшат из родного Джигитаринского района 14-летний Альтай Толубаев. Их путь начинался 15 мая 1944 года и продолжался почти 6 месяцев. Во время перегона скота приходилось уберегать их от волков, от голодных людей, которые встречались им пути. К 6 ноября оба гурта благополучно дошли до Сталинграда, не только не потеряв ни одной коровы, но и привезли 9 новорожденных телят. По словам Альтая Коншалиновича, их маршрут был до мельчайших подробностей расписан, где пасти и поить скот, где останавливаться на ночлег. Кое-где для них специально рассчитали минные поля, а пастбища отпомечали красными флажками. Мой отец Толубаев Алтай Коншалинович родился в 1929 году в село Красноармейске. Он был добрым, справедливым, жизнерадостным. Всегда в трудные минуты, всегда всем помогал. Всегда к нему все обращались. В годы войны он в Ленинград скот перегонял с отцом. Им было 6 детей. 3 брата, 3 сестры. Он был хорошим, справедливым, наш любимый отец. Война. Сколько бед пережил наш народ.
Сколько погибло людей, сколько пролито слез. Не каждый родитель в 14 лет доверит своим детям ответственное поручение. А мой дед доверился своим детям, своей огромной дружной семье, и по зову сердца и партии погнали скот в Ленинград. Из воспоминаний папы все было. Жара и холод, и голод, встречались грабители, разбойники, голодные. Но семья Тулубаевых все выдержали. Не потеряв ни одной головы крупного рогатого скота, все доставили, даже с приплодом. Мы, дети Тулубаева Алтая Коншалиновича, благодарим своего папу за наше счастливое детство, за его труд, за преданность его к своей профессии пожарного. Наш папа был самым храбрым, самым мудрым, самым щедрым, самым добрым для всех людей, кто его окружал. Мы благодарны за наше счастливое детство. Мы благодарим всех ветеранов за нашу великую победу. Наш прадедушка Ветлугин Алексей Михайлович родился в 1908 году. В 1941 пошел добровольцем на фронт. В бою был ранен и захвачен в плен. Находился в концлагере Дахау до момента освобождения союзников. Мой прадедушка был на войне, он страну от врагов защищал. И когда все горело в огне, его ангел крылом укрывал. Он геройски прошел всю войну и с победой вернулся домой. Я за мир благодарна ему и горжусь, что мой прадед герой. Я ни разу не видел прадеда, и меня он не видел, не знал. Но со мной на параде Победы он в бессмертном полку пошагал. Поздравляем с Днем Победы! Течет река бессмертного полка, по улицам, проспектам, по стране шагают в ряд с портретами в руках потомки победителей в войне. На старых фото вечно молодые, свою оставив вахту в небесах, шагают предки с нами, как живые. Течет река бессмертного полка, течет река бессмертного полка. Течет река, и нет конца колоннам, шагает в ряд и маршал, и солдат. Из фотографий лица, как с иконы, не закрывая глаз, на нас глядят. Шагают с нами, смертью смерть поправ, как в 41-м мир прикрыв собою. И наша жизнь не кончится пока. Течет река бессмертного полка, течет река бессмертного полка. Чтоб мир спасенный не забыл героев, идет, взорвав забвенья тишину. Проходит вечность, полк бессмертный строем идет опять сражаться за страну. Погибших души с нашими сливаясь, волной вскипают прямо в облаках, в своих потомках снова возрождаясь. Течет река бессмертного полка, течет река бессмертного полка. Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк шагают в марше поколения, шагают в память о былом. У подвигов военных нет забвения. Идем в строю, чтоб помнить вас, не забываем подвиг ратный и поклониться вам сейчас, чтоб быть честным
частицей вашей славы. Вставайте все, кто помнит их, в бессмертие ушедших батальоны, лиц незабвенных и родных. В великий день пройдут колонны. Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк шагают в марше поколения, шагают в память о былом. У подвигов военных нет забвения. Бессмертный полк, он вечно жив, ваш подвиг вечно будет с нами. Мы ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. Бессмертный полк, он вечно жив, ваш подвиг вечно будет с нами. Мы ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк шагает в марше поколения, шагает память о былом. У подвигов военных нет забвения. Бессмертный полк, он вечно жив, ваш подвиг вечно будет с нами. Мы ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. Бессмертный полк, он вечно жив, ваш подвиг вечно будет с нами. Мы ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. Ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. Менің атам Ыбыраев Қожахмет 1911 жылы туған. Қостанай облысы Меңдіқара ауданы Төлеңгіт ауылының тумасы. Мамандығы есепші, бухгалтер. Жастайынан білімдар, сауатты кісі болған. 1941 жылы Боровской әскери военкоматымен әскер қатарына шақырылып, 143-ші полк дивизиясында қатардағы жауынгер болып соғысады. Сол Ұлы Отан соғысының жеңістері мен жеңілістерін көріп, 1946 жылы елге оралады. Өзінің байсалдығымен, ақжарқын мінезімен көзге түсіп, елде есепші мамандығын атқарады. Атамыз біздің 9 бала тәрбиелеп өсірді. 1971 жылы зейнеткерлікке шығып, содан 1995 жылы 30 жаз айында дүниеден өтті. Өкінішке орай, балалықпен бәрін еске түсіру мүмкін емес. Бірақ дегенмен де атамыздың отан үшін қызмет қыл, елің үшін жаныңды аяма, отан үшін жан пида деген сөздері мәңгі біздің жадымызда. Атамыз Японияны жеңгені үшін, Германияны жеңгені үшін Ұлы Отан соғысының медальдарымен марапатталған. Қожахмет ата, біз сізбен мақтанамыз. Құрметті ардагерлер, біз сіздердің еңбектеріңізге, сіздердің рухтарыңызға тағзым етеміз. Лайым аспанымыз ашық, бауырымыз бүтін, еліміз тыныш болсын. Сен құрметте оны, түсіндің бе, қарағым? Ол ақшаға сатқан жоқ, тізеден кесіп аяғын. Кеше елге қайтер төнгенде, ол жауға қарсы шапты. Жалмалақ болып біздерді өр кеудесімен жапты.
от героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. Мой прадедушка Бисимбаев Ермухан, 1903 года рождения, на момент начала войны был руководителем колхоза в Медогоринском районе и по должности своей призыву не подлежал. Тем не менее, он вызвался добровольцем и ушел на фронт 17 ноября 1943 года. В звании рядового воевал в пехотном полку 38-592А. 8 сентября 1943 года он умер от ран в госпитале. Мой дед Сапанов Шайхмед родился 10 октября 1917 года в селе Карагай Медогоринского района Костанайской области. 15 сентября 1939 года был призван в ряды Красной Армии. Начинал службу в 166-м стрелковом полку. Затем был переведен в 443-й полк Кугунов, в составе которого встретил войну. Был участником сражений на разных фронтах в составе 317-го и 302-го зенитного артиллерийских полков. Награжден орденом Красной Звезды, 2 медалями за отвагу, медалями за оборону Сталинграда, за освобождение Варшавы, за взятие Берлина, за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. Победу встретил 9 мая 1945 года в Берлине. Уволен в запас 20 марта 1946 года. Вернувшись домой, работал в сельском хозяйстве. За успехи в труде имел награды и поощрения. Воспитал 10 детей. Умер в 1981 году. Шкаденко Павел Никонович родился в 1910 году на Украине. На войну был призван 26 июня 1941 года в 33-й отдельный батальон связи, где служил в должности радиотелефониста в звании младшего сержанта. Павел Никонович был награжден медалями за победу над Германией и за отвагу, также благодарственным письмом от Верховного главнокомандующего маршала Советского Союза Сталина за отличные боевые действия при штурме города и порта Гдыни. Дошел до Берлина. После, в 1945 году, был демобилизован. Всю войну он прошел без контузий и ранений. Вот уже много лет я храню в своем альбоме фотокарточку, на которой изображена семья моего прадеда, фронтовика Шкаденко Павла Никоновича. Уходят живые свидетели тех страшных лет. Некому будет рассказать правду о войне, и лишь фотографии, личные вещи, письма наших родных и близких позволят передать реальные события войны. Близнеченко Василий Савельевич родился в селе Варваренко Кустанайского уезда Оренбургско-Тургайской губернии. В декабре 1940 года был призван в ряды Красной армии.
Воевал в составе 28-й танковой дивизии в качестве башенного стрелка-радиста. Принимал участие в обороне Сталинграда в составе 12-й гвардейской отдельной стрелковой бригады. После победы под Сталинградом дивизия участвовала в Курско-Белгородском сражении, освобождала Украину. Жандарбеков Макзум Жандарбекович родился в ауле номер 10 Тургайской области. В марте 43-го был мобилизован на фронт. Служил в Сталинградском 5-м гвардейском танковом корпусе. Был старшим разведчиком. Участвовал в боях за города Умань, Бельцы, Васлуй, Бухарест, Вена и других. Принимал участие в ликвидации немецкой группировки у озера Балатон. В войне с Японией. Награжден орденом Отечественной войны 2-й степени, медалями за отвагу, за боевые заслуги, за взятие Будапешта, за взятие Вены, за освобождение Праги, за победу над Германией в Великой Отечественной войны 41-45 годов, за победу над Японией. Жарков Николай Иванович вспоминает: «В армию я ушел добровольцем, когда мне не исполнилось еще и 18. Сначала был направлен на курсы связистов, а потом на передовую. Сколько боевых друзей потерял я на полях сражений. Трижды и меня считали погибшим. Так однажды в Румынии заняли мы одно село. 4 связистов, и я в том числе, ехали через виноградник. И вдруг выстрелы. Один связист был убит, 2-го ранили, 3-й повернул к своим, а я упал на землю, притаился, а потом выследил все-таки того засевшего фашиста. Меня, уже было занесенного в списки погибших, представили к награде». Кузняков Василий Степанович родился в селе Новопокровка, ныне Зункольского района Кустанайской области. Василий Степанович вспоминает: «Советская армия к осени 1943 года подошла к Днепру. Для захвата и создания плацдарма на правом берегу реки было решено отправить 2 воздушно-десантные бригады. В течение 2 месяцев отважно дрались десантники вместе с партизанами в тылу врага. А затем советские войска приступили к освобождению правобережной Украины. В этих боях принимал участие и я в составе 5-й гвардейской бригады. Там был тяжело ранен». Ланкин Иван Степанович родился в селе Самарское Карагандинской области. На фронт мобилизовался в январе 43-го. Был зачислен курсантом школы стрелков 18-й снайперской воинской части города Ашхабада. Воевал на 2-м Украинском фронте. Освобождал Украину, Венгрию, Австрию, Чехословакию. Был ранен. Награжден орденом Отечественной войны 2-й степени, медалями за отвагу, за боевые заслуги, за освобождение Праги, за победу над Германией в Великой Отечественной войне 41-45 годов. Шавва Иван Фомич родился в селе Бирюковка, ныне Алтансаринского района Кустанайской области. В Красную армию был призван в 1941 году. Направлен на учебу в Свердловское пехотное училище. В августе-сентябре 1942-го воевал в Сталинграде. Был тяжело ранен. Награжден орденом Отечественной войны 2-й степени, медалями за отвагу, за оборону Сталинграда. Шарыгин Дмитрий Анатольевич родился в деревне Красная Мечеть Башкирской АССР. В 1939-м был призван в ряды Красной армии, 18-й отдельный танковый батальон 17-й армии Забайкальского военного округа в Монголии. 20 июля 1941 года был направлен 7-й учебный танковый полк Забайкальского округа инструктором вождения танков. Служил командиром взвода, затем адъютантом командира батальона по подготовке танковых экипажей.
дедушки Дощанове Рахимжане Токтамысовича. Он родился 15 декабря 1921 года в поселке Карачелик. Был призван в армию в 1939 году, когда началась война. Служил в воинской части 210. А в 1941 году в 1338 стрелковом полку. Затем составил 142-й бригады минометчиком. В 1942 году попал в плен в городе Севастополе. Освободился. Награды. Орден Отечественной войны первой степени. Медали за отвагу. За победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 года. Маршала Советского Союза Жукова. За освоение целинных земель. Ветеран труда, а также юбилейные медали. После войны работал в Вишневском отделении Урицкого маслозавода, рабочим в совхозе «Лесной», продавцом сельхозрабхоза. Вышел на пенсию, воспитал 2 сыновей. Умер и был похоронен в 1997 году в поселке Сороколь. В 1942 году 18-летний Кунтеков Туритай Басимбаевич был призван в ряды советской армии. В 1942 году находился в составе запасного 72-го артиллерийского полка. В 1943 году был призван в ряды действующей армии. Курско-Орловская дуга. Бои шли жестокие. Каждый бой был для солдат между жизнью и смертью. В одном из таких сражений отец был тяжело ранен, но солдат выжил и вернулся с победой домой. За мужество и храбрость был награжден медалью за победу над Германией, орденом Отечественной войны первой степени. Имя рядового Кунтекова Туритай Басимбаевича было занесено в книгу памяти о нем вернулись с победой. После демобилизации отец работал в органах, вышел в отставку в звании полковника. Мы гордимся своим отцом, дедом и свято храним память о нем. Война в истории моей семьи передается из поколения к поколению. Менің әкем Есенғали билеген 1942 жылы қыркүйек айында отанын қорғауға аттанды. 43-ші дивизияның құрамында болып, неміс басқыншыларына қарсы бірнеше ұрыстарға қатысты. Воронеж қаласының маңында 2 аяғынан жараланып, елге оралды. Әкемнің бірнеше орден медальдары бар. 2-ші дәрежелі отан соғысына қатысқан ордені. Ерлігі үшін медальдар, Ленинградты қорғаған үшін медальдары бар. Елге оралып, отбасын құрып, 7 бала тәрбиелеп өсірді. 50 жыл еліне қызмет етті. Құрмет белгісі орденмен марапатталды. Мерейтойлық ұлы отан соғысына арналған бірнеше медальдармен марапатталды. Мен әкем үшін мақтанамын. Девчонки 41-го, невесты 41-го, но им выпала доля не рожать солдат, а самим становиться солдатами. По зову сердца, по призыву Родины, наша тетя, полуместная Анастасия Ефимовна, родом из Семиозерки, отправилась на фронт из Кустаная в августе 1941 года. Будучи врачом, она хорошо понимала, что нужна там, где на переднем крае, там, где опасно. И ради этого она сутками стояла у операционного стола во фронтовом госпитале. Она спасала раненых, но однажды сама чуть не погибла. Вот она, ее воспоминания. Только что закончилась очередная операция. Я села у окна сделать соответствующую запись в журнале фронтового госпиталя. Вдруг меня вызывает начальник госпиталя. Я отсутствовала каких-то 5 минут, а вернувшись, я увидела погибшего хирурга, мою фронтовую подругу. Меня спас Его Величество случай. Бывали отступления Красной Армии, но нам, врачам, нельзя отступать, потому что с нами раненые. И приходилось неоднократно одеваться во все чистое на случай, если тебя расстреляют фашисты. Наша тетя совершила подвиг милосердия.
она прошла на передовой хирургом от Сталинграда до Берлина. Вот ее награды. Орден Красной Звезды, Орден Отечественной войны второй степени, медаль за взятие Кёнигсберга и другие медали. А за этими медалями стоят спасенные жизни тысяч солдат и офицеров, возвращенных в строй. А память о нашей тете в книге памяти «Они вернулись с победой». Наша тетя – капитан медицинской службы. После Великой Отечественной войны она работала невропатологом в областной больнице Кустаная и преподавала нервные болезни и физиологию в Кустанайском медучилище. Наша память жива. Она находит десятки путей, чтобы не покинуть человеческое сердце. Это она, память, соединяет прошлое и будущее. Так давайте же вместе с вами объединимся вокруг этого уголка семейной памяти и сбережем ее для последующих поколений. Мой отец, Турикеш Асал Турикеш, в 1933 году остался круглым сиротой и воспитывался у дальних родственников. А застал войну в Тургае 13-летним подростком. В годы войны он, как и многие дети, активно помогал взрослым в тылу ковать победу. Из далекого Тургая с обозами вместе со взрослыми зимой возили муку на эшелоны на станцию Аманкарагай. А летом заготавливали топливо и корма для скота. Мой отец внес весомый вклад в победу. И мы, дети и внуки, гордимся своим отцом и дедом, так как он дал нам пример своим трудолюбием и порядочностью и воспитал нас достойными людьми.